Ал көбілікті Қазақстанның батыс қақпасы саналатын Атырау облысы тұрғындарда халықтар бірлігі мерекесін зор қуанышпен қарсалды. Орталық алаңға жиналған 2000-нан астам адам ұлтымен ұлысына, жынысымен нәсіліне қарамастан бір үйдің баласындай ұйымшылдық көрсетті. Сондай-ақ бүгін Қазақстанның мұнайлы астанасында музыкалық фестиваль басталды. Атырау көктемі деп аталатын бұл мәдени шара 1-ші маусымға дейін жалғасатын болады. Салтанатты шара облыстағы еңбек ұжымдарының шеруінен басталды. Мұнда ұстаздар мен дәрігерлер, мұнайшылар мен байланыс саласының қызметкерлері құралған бейбітшілік шеруі 100 метрге созылып жатты. Исатай Махамбет алаңында еңбек ұжымдарының шеруі өткеннен кейін облыстағы этномәдени бірлестіктердің өнер ұжымдары шықты. Мұнда әр ұлт, әр ұлыс өздерінің мерекелік сәттегі көңіл күйлерін білдіруге асығуда. Жалпы көп ұлтты Қазақстанның бір бөлшегі саналатын Атырау облысында 100-ден астам ұлт өкілдері тұрады. Олар 17 этномәдени орталыққа біріктірілген. Салтанат шараны мұнайлы өңірде еңбек етіп жатқан шетелдік компаниялардың өкілдері де тамашалады. Қазақстан халық бірлігі күн мерекесі шын мәнінде халықтық мереке деп біледі олар. Бұған дейін Австралия, Ангола, Нигерия, Италия секілді әлемнің көптеген елдерінде болдым. Бірақ та осындай нағыз халықтық мерекені көпшіліктің көтеріңкі көңіл күйін кездестірген жоқпын. Бұл шын мәнінде де татулықтың, достық пен түсіністіктің белгісі деп білемін. Біздің компания Атырауда 20 жылдан бері жұмыс жасайды, сондықтан өзім мерекелерді жібермеуге тырысамын. Қазақстандықтардың мерекелерді нағыз халықтық үлгіде атап өтулері мені қатты қызықтырады. Мұнда халықтық салт дәстүр мен түрлі өнер туындыларын тамашалауға болады. Жаса Қазақстан. Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесіне орай ұйымдастырылған шарада этномәдени орталықтар өздерінің салт дәстүрлерін көрсетіп, ұлттық тағамдарын ұсынды. Қазақтың Қосбатыр атындағы алаң бүгін тілдері басқа, тілегі бір, жүздері басқа, жүрегі бір, сан ұлт пен ұлыстың ортақ үйіміз Қазақстанға деген ізгі тілегі мен құрметіне бөленді. Осылайша Исатай Махамбет алаңынан бастау алған салтанатты шараның күндізгі бөлімі мәреге жетті. Салтанатты шара кешке мәдениет үйлері мен Махамбет атындағы драма театрда жалғасын табатын болады. Сондай-ақ жастар үшін әртүрлі музыкалық бағдарламалар ұйымдастырылған. Арыстан Бекенже, Тимурлан Сұлтанғазиев, Атырау облысынан.